Türkiye'de Kazak jastarı iyi iş bastadı. Kasetti ayda Ankaralı önerpazlar ерекше мерекелік кеш ұйымдастырған. Концерттен жиналған қаражат қайырымдылық ретінде мұқтаждарға үлестіріледі. Ал ұйымдастырушылар бұл жолы қаржыны Түркияда емделіп жатқан қазақстандық балақайдың еміне жұмсамақ. Жастар шарада қазақтың ұлттық аспаптарымен өнер көрсетті. Қобыздың сазды үнінен түрлі шығармаларды орындап, домбыра мен халық әндерін шырқады. Арасында жастар елге деген сағынышын патриоттық әндермен жеткізді. Қайырымдылық концертке жергілікті тұрғындар да қолдау білдіруге келген. Кеш көңілімізден шықты, қатты ұнады. Ұйымдастырушыларға рахмет. Қобыз бен домбыра бізді мүлдем басқа әлемге жетеледі. Жастар өте жақсы дайындалыпты. Шетінен өнерлі, болашағы бар жастар екен. Риза болдық, алғысымыз шексіз. Игіске Анкара музыка өнер университетінің магистранты қобызшы Ақбота Абренова мұрындық болған. Сондай-ақ Көкту қазақ мәдениеті қоғамы да қолдау білдіріпті. Олардың айтуынша, бұл шара қайырымдылықпен қатар ұлттық өнерді насихаттауға да мүмкіндік береді. Бүгінгі Қобыз рухы атты шығармашылық кештің басты мақсаты бұл қобыз аспабын насихаттау, таныту, жет атамыздан келе жатқан асыл қазынамызды шілікке шағып беріп, бойына жас ұрпақтың түсіндіру. Бұл шетелдегі жастардың қатысуымен өткен алғашқы не соңғы іс емес. Түркиядағы қазақстандықтар кез келген шарада үнемі белсенділік танытып келеді. Алдағы уақытта да осындай мәдени әрі қайырымдылық шаралар жалғасын таппақ. Айдана Дүйсенбаева, Салтанат Ұзақбай, Түркістан 24.